Anasını gittim böyle. Onda келіп екеуміз демалып алайық. Қызым, менің саған жасаған сыйлығым бар. Көзіңді жұма қойшы. Көзіңді аша қой. Бұл Алдар Көсеннің хикаялары туралы жиынтық. Оқытып. Жарайды. Ендеше бірге отырып оқиық. Жарай ма, қызым? Баяғыда Жәнібек ханым тұсында Қожыр деген бір кедей шал өмір сүріпті. Оның 3 баласы болыпты. Күндерден күн өте, шалдың қауқары азайып, бірте-бірте кәсіп етуден қалады. Ақырында балаларын шақырып алып, "Ау балаларым, менің жасым болса келді. Бұрынғыдай менде қайрат жоқ. Сендер ер жеттіңдер, мал табу тамақ іздеу енді сендердің мойындарында. Мал табыңдар. Кәне, қайсысын қалай асырамақсыңдар мені айтыңдаршы." Үлкені: "Дұрыс айттың ей ата, егінді сүйер көңілім, мұнымдай жоқ еш қате, егінмен өтсін өмірім" деп жауап береді. Ортаншысы: "Егіннен басқа тағы да көңілімде қой бақсам, маған берген бағы да мал дегенде зар қақсам" дейді. Кенжесі: "Ей ата, мен алдасам, болса да жын арбасам, жұрт істейтін кәсіп көп, алдауды мен қаласам" дейді. Шал: "Олай болса, Алла беттерінен жарылқасын" деп балалардың жауабына риза болады. Ал кенжесіне қарап: "Алдар балам, сенің қалағанын алдау болса, бұл бір өзгеше кәсіп екен. Әркімнің қолында мұндай іс келе бермес. Алайда менің саған айтар ақылым, қарапайым халықты жылатпа, жамандыққа барма, сенің де жолың болсын" деп батасын береді. Содан бері шалдың үлкен баласы егіншілікпен айналысады. Ортаншысы мал бағуға кіріседі, ал кенжесі өзі таңдаған жолға түседі. Алдаушының тұрақты жері бар ма? Ол ел кезіп, жер шарлап кете береді. Қызым, саған ертегі ұнады ма? Иә, ұнады. Ендеше үйге барып түскі асымызды даярлайық.